Biz Алматы облысы ауданы Кепебұлақ ауылының мен деп қазақ деп жүрегінде түгі бар азаматтар бүгін жиналып осы мәселені көтергелі отырмыз. Қасым Жомарт Кемелұлы, осы көтеретін мәселеміз Ұйғыр ауданының атының ауысуын біз биліктен, жоғарғы биліктен заң түрде біз талап етеміз. Біздің мақсатымыз ұлтаралық қақтығыс туғызу немесе екі ұлттың арасына от салу емес. Біз тек осы уақытқа дейінгі Амандық Баттал сияқты әкімдердің аудан атын ауыстырамыз деп берген уәделерінің орындалғанын қалаймыз. Қазақ қонақжай халық. Бірақ қонағымызды төрге шығарғанымызбен басымызға шығармаған халықпыз. Егер ұйғыр ұлты осы елді өз отаны санаса, су ішкен құдығына түкірмейтін халық екені рас болса, осы аудан атауының қазақшалануына бірге үлес қоссын. Мастанчиде дүнген қазақ қақтығысы болған сияқты, өз ауданымызда қазақ ұйғыр қақтығысының болғанын қаламаймыз. Ауданымызда шыны керек барлық басшылық органдарда ұйғыр ұлтының өкілдері отыр. Атап айтсақ, білім бөлімі, аудан әкімі, ішкі істер басқармасы, медициналық ұйымдар бұл орындарға лайықты қазақ азаматтары бар екені бәрімізге белгілі. Қазақта да атқа қонатын елім жерім дейтін азаматтар бар. Етінен қамшы ұстар азаматтар біздің де арамыздан шығуы мүмкін. Барлық салада теңдік болу керек. Қазақ өз жерінде кемсітілмеу керек. Егер билік тарапынан ешқандай қолдау көрсетілмесе, бұл түбі ауыр салдарға әкеліп соғады. Өйткені халық бұрыннан атаудың қазақшалануына, қазақшалануын қалайды, қолдайды. Ауданнан бөлек Шонжы Қалжат, Ақтан, Бахар, Ардолайды, Добын және тағы басқа атауларды қазақшаландыру керек. Осы тұста аудан әкімі Шұқырат Нұрақыновтың осы мәселеге қолдау көрсетуін сұраймыз. Комиссия құрылсын, осы бағытта жұмыс жасалсын. Бір айдың ішінде бізге тиісті жауабын берсін. Егер жылы жабылып қала беретін болса, заңды түрде құзырлы органдардың рұқсатын алып, аудан атауы ауысқанша аудан арқасы Аркаш жанында қазақ үйлер тігіп қарсылық акцияларын өткіземіз. Еліміздің білікті халықтың мұң мұқтажын жоғарыға жеткізіп жүрген журналистерге жүгініп, осы ісіміздің аяғына дейін жетуіне күш саламыз. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев мырзаға осы үндеуімізді жеткіземіз, жетеді деген үміттеміз. Біз Кепебұлақ ауылының жастары Ұйғыр ауданының атауына түбегейлі қарсымыз. Қарсымыз! Қарсымыз! Қарсымыз!